Павлодардың Маралдива курорттық аймағы құрдымға кетті. Ол Ертіс өңірінің мақтанышы, атақты Маралды көлінің жағасында орналасқан. Демалушыларға жайлы жағдай жасаған инвесторлар өз қолдарымен тұрғызған демалысқа қажет дүниелерді жоқ қылыпты. Бұған Тұзды көлден Артемия Салина шаяндарын аулауға лицензияның берілмеу себеп болған. Жергілікті билік енді курорттық аймақты қалпына келтіруге мүдделі. Келешекте бұл жерде шағын бизнес инкубатор пайда болуы да мүмкін. Маралды курорттық аймақ болып құрылған 3 жылда бұл жерде көптеген нысандар бой көтерген еді. Халықтың демалуына ыңғайлы болу үшін күннің қорғайтын шатырлар, жуынатын бөлмелер, дәмханалар салынған болатын. Қазір міне көріп тұрсыздар, Тұздыкөлдің маңайында түк жоқ. Инвесторлар бір шеге, бір кірпішіне дейін қалдырмай алып кеткен. Инвесторлар мына жағаны бекіту үшін қолданған құрылыс материалдары, тас, темір, полиэтилен қаптар, басқа да заттармен көлді ластап кеткен. Бұл табиғатқа жасалған қиянат емей немене. Бір кездері емдік қасиетімен әлемге әйгілі болған Маралды көлінің қазіргі келбеті міне осы. Маралды курорттық аймақ атанған күннен баста басынан дау арылмады. Тұрғындар көлге кіру бағасының қымбаттығын айтып шағымданды. Жақын жатқан ауылдар көлдің байлығы бәріне ортақ деп шулады. Соған қарамастан демалушылар легі толастаған жоқ. Маралдыны жалғалған кәсіпкерлердің инфрақұрылымға қаржыны аямай салғаны рас. Оларды жоюға келгенде де аянып қалмаған. Вообще ничего не осталось, абсолютно. Біз мұндайды күтпеп едік, ештеңе қалдырмапты. Ой шұңқырдан басқа дым жоқ. Біз мұншаға баратынбыз, дәмханадан тамақ ішіп, би билейтінбіз. Балаларға да жақсы жағдай жасалған еді. Өкінішті жағдай. Валентина Пери Маралдының шипалы суына түсуге келеді. Жаз айларында кем дегенде 10 рет шомылуды әдетке айналдырыпты. Былтыр Италиядан келген достарына көрсеткенін айтады. Вот дорожки. Мы с коллективом здесь отдыхали. Вот баньку мы заказывали здесь. Вот, пожалуйста. Жергілікті билік инвесторлармен келіссөздер жүргізуге талпыныш жасаған, бірақ нәтиже шықпады. Енді қалпына келтіруге тырысып жатыр. Әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясынан қаражат бөлініп, қазіргі күнде сатып алу рәсімдері жүргізіліп жатыр. Келешекте бұл жерде шағын бизнес инкубатор пайда болатынын айтады. Жоспарларымыз қазіргі күнде өздеріңізді көргендеріңіздей 3 километр, 300 метр осы көлге шейін жолды жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жақын уақытта бітеді. Сонымен қатар осы көлдің болған инфраструктурасын қайтадан жасап, өз қалпына келтіру жоспарымыз. Аудан әкімі осы айдың аяғына дейін инфрақұрылымды толық қалпына келтіретінін айтып сендірді. Қызығушылық танытқан барлық кәсіпкерлерге жол ашық. Курорттық аймақта су құбыры бар, электр желісі тартылған, күннен қорғайтын шатырлар, жуынатын орындар мен басқа да санитарлық нысандар орнатылады. Бірақ осыдан бір жыл бұрынғы Маралды көрінісінің енді қайталанбасы анық. Ол тек туристердің естелікке түскен суреттері мен жеке мұрағаттарында сақталмақ. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Аминицкий, қорытынды жаңалықтар, Павлодар облысынан.